Қайырлы күн, достар. Мен сіздерге қазір WordPress-пен сайт жасауды көрсетемін. Алдымен неден бастаймыз? Алдымен бізге локалды сервер қажет болады. Ол Open Server деп аталады. Локалды сервер деген не десеңіздер, ол яғни сіздің компьютеріңізде хостинг. Яғни еш жерден хостинг, домен деген нәрсе сатып алып керек жоқ. Сіздің компьютеріңіздің өзінде ашыла беретін болады сайт. Хостинг деген не десек, хостинг сайттың сақталатын орталығы, яғни сервер. Open Server-ді қалай жүктейміз? Алдымен Open Server деп іздейміз Google-дан. Мінекей Open Server сайтын табамыз. Және мында скачать батырмасын басамыз. Мінекей бізге 3 түрлі версиясын ұсынады: Ultimate, Premium, Basic. Бізге қайсысы қажет десеңіздер, мен ұсынар едім Basic немесе Premium. Неге? Өйткені Ultimate біріншіден көп орын алады. Екіншіден, сіздер мынаның барлығын пайдалана қоймайсыздар. Бізге керегі негізі мына екеу. Мына басындағы біреу, мынаусыз десе де болады. Қалай жүктейміз сонымен? Картинкадағы кодты тереміз. 21-29. Қажетті версияны таңдаймыз. Мысалы, премиум дедім. Скачайт батырмасын басамыз. Бұдан кейін бізді мына парақшаға апарады. Бұнда не дейді? Нет, спасибо, хочу просто скачать батырмасын басуларыңызға болады, бірақ өте жай жүктеледі. Немесе пожертвование, яғни авторды қолдау ретінде ақша белгілі бір суммада ақша берулеріңізге болады. Комментарий жазып, мысалы, рахмет деген сияқты. Бұл ақылы деген сөз емес. Бұл авторды қолдау ретінде, мына жерде жазып қойған, мінекей авторды қолдау ретінде жай ғана өздеріңіз белгілі бір суммада бере аласыздар. Нет, спасибо, просто хочу скачать бассаңыздар. Сонда да жүктеледі, бірақ жай жүктеледі. Мысалы, мында қазір 3 сағат талап етіп тұр. 3 сағатта жүктеледі. Қосып қойып қойларыңызға болады, біраздан кейін жүктеліп дайын тұрады. Бірақ мен қазір админ батырмасын басамын, неге? Өйткені менде жүктеліп тұр бұл. Жүктеп қойған болатынмын. Яғни жүктеген файлдарыңыз сіздерде загрузки папкасына түседі. Мына жақта ашамыз. Загрузкиге барамыз. Мінекей Open Server. Бұл локалды серверді орнату үшін батырманы екі рет басамыз. Немесе оң жағын басып установить басамыз. Жүктелуін күтеміз. Былай деп шықса, подробно дейміз деп, выполнить в любом случае басамыз. Мында қай папке орнатуды сұрап тұр. Обзор басып, мысалы, этот компьютер, оның ішінде С папкасына орнатуға кеңес беремін. Неге? Өйткені системный дискіде көп ештеңе тимейді, және деген сенім сақталатын болады. Содан кейін извлечь батырмасын басамыз. Процестің аяқталуын күтеміз. Мінекей менде Open Server орнатылып болды. Орнатқаннан кейін біз қай папкеге орнаттық, сол папкеге барамыз. Яғни мында Windows S деген папкеге орнаттым. S деген локальный дискке орнаттым. Оның ішінде OS панель деген папканы табамыз. OS панель деген. Соның ішіне кіреміз. Және сіздің операциялық жүйеңіз, яғни Windows-ыңыз қай разрядыңыз, сол разрядыңыз таңдайды. Мында екі ярлык пайда болды мінекей. Мысалы, менде 64 разрядты, сол себепте мен 64 разряд батырманы екі рет басып ашамын. Одан кейін тіл таңдаймын. Және бізге қосымша компонентті орнатуды ұсынады. Мысалы, Visual C++. Бұны міндетті түрде орнату керек. OK батырмасын басамыз. Бұнда да процестің аяқталуын күтеміз. Сіздер видеоны паузаға қойып, жүктеп алуларыңызға болады. Сонымен мінекей Visual C++ қосымша компонентін орнатып болдық. Енді оның жұмысын қалай тексереміз Open Server-дің? Назар аударыңыздар, сіздерде мынадай қызыл жалауша тұру керек, соған оң жақ батырманы басамыз да запустить басамыз. Егер жасыл болып кетсе, демек істеп тұр деген сөз. Жалаушаның түстері нені білдіреді? Жасыл болып тұрса қосылып тұр, және жұмыс істеп тұр деген сөз. Сары болып тұрса бос емес деген сөз.
яғни перезапуск немесе басқа бір нәрсе болып жатыр деген сөз. Қызыл болып тұрса, сөніп тұр деген сөз. Мен сіздерге қайта көрсетейін қазір. Выход басамын. Шығып кетемін, яғни ажыратып тастаймын. Қазір мен орнатқан папкаға барамын. Локальный диск сыға орнатқан болатынмын. Мінекей, сіздер қай папкаға орнаттыңыздар, сол папкадан іздейсіздер. Мен сыға орнаттым, қазір сыға кіремін. OS панель деген папканы ашамын мінекей. Және Open Server батырмасын екі рет басып іске қосамын. Мына жерде мынадай жалауша пайда болады жаңағы. Соған оң жағын басамыз да запустить басамыз. Іске қосылған соң түсі жасыл болып кетеді былай мінекей. Тағы да бір айта кететін маңызды жағдай. Оң жағын басып біз настройка батырмасын басамыз. Оның ішінен модуль дегенді таңдаймыз. Мына осы маңызды HTTP серверді біз PHP 7.2 немесе 7.3 64 разрядтығын таңдаймыз. Мысалы мынау мінекей қарап алыңыздар. Және PHP-дің версиясын өзін 7.3 64 разрядтыққа қоямыз. Соңғы версиясын яғни. MySQL-ді да 5.7 64-ке қойып қойыңыздар. Сосын сохранить батырмасын басамыз. Одан кейін сервер өшіп қайта қосылады. Яғни перезапуск болады. Мінекей сары болып тұр, қазір жасылға айналады. Егер жасыл болғаннан кейін закрыть батырмасын басып баптауды жабамыз. Одан кейін домен папкасына кіреміз. Жаңа open серверге мінекей қайта көрсетейін сіздерге. Ашамын. Оның ішінде OS панелі кіремін. Домен деген папканы ашамын. Жаңа localhost деген папкамыз мынау ашылып тұрған бізде. Мінекей localhost. Сіздер де localhost деп жазсаңыздар, кей жағдайда болады. Браузерлеріңіз әртүрлі болуы мүмкін. Yandex браузер немесе Mail.ru браузер, Amigo, Opera деген секілді басқа браузерлер болуы мүмкін. Олар тікелей хостингке түсуге жол бермейді. Біткізіп, Google-дан іздеп кетуі мүмкін. Былай ашасыздар. Сіздерде мынадай терезе ашылудың орнына сіздерге біткізіп поисковой системадан, яғни іздеу жүйесінен осылай localhost іздеп кетуі мүмкін. Ондай жағдайда не істейміз? Ондай жағдайда біз дәл түсу үшін http қос нүкте екі таяқша localhost деген саламыз. Сілтеме секілді http қос нүкте екі таяқша localhost. Enter батырмасын басамыз. Сол кезде міндетті түрде өздеріңіздің папкаңызға түсесіздер. Локалды серверлеріңіздің парақшасы ашылады. Мінекей. Мына хабарламаны қазір кетіріп тастаймын. Оны қалай кетіреміз? Localhost деген папканы ашамыз. Мынаның ішінде файлдарды көріп тұрсыздар. Бұны удалить етеміз. Кесіріп тастаймыз. Енді парақшаны обновить етсек, перезапуск жасасақ, мінекей мынадай хабарлама шығады. Бұл дұрыс. Мінекей біздің виртуалды хостингіміз дайын, яғни локальный серверіміз дайын. Енді WordPress-ті орнатуға кірісуге болады. WordPress-ті қалай орнатамыз? Жаңа вкладка ашамыз, мінекей. ru.wordpress.org сайтына кіреміз. Мынаның ішінен получить WordPress-ке басамыз. Оның ішінен скачать WordPress 5.3-ті басамыз. Қазіргі версиям 5.3 мінекей. Былай WordPress жүктеледі. 13 мегабайттың шамасы, иә, мысалы. Мінекей менде WordPress жүктеліп болды. Загрузки папкасына барамыз. Загрузки папкасында WordPress мынадай архивте тұрады. Оң жағын басып открыть басамыз. Және оның ішінде WordPress деген тағы папка болады, оны екі рет басамыз. Және бұның ішіндегінің барлығын белгілеп аламыз. Біткізіп мінекей. Былай істейміз, барлығын тартып белгілейміз. Бұның барлығын жаңағы біздегі localhost деген папкаға апарып құямыз. Localhost-тың қайда жатқанын білеміз. Локальный дискісі менде. OS панелді ашамыз. Доменді ашамыз. Localhost деген папканы ашамыз да, осы папканың ішіне апарып барлығын саламыз. Мен бүйтіп тартып апарам да саламын. Терезені жаба берсек болады. Одан кейін страницаны обновить етіп қараймыз. Яғни жаңа localhost деген страницаны ашамыз. Бұдан кейін бізге мынадай инструкциясы шығады. Яғни нұсқаунамасы шығады WordPress-тің. Бізге база данные жасау керек болады. Қазір түсіндіремін не нәрсе екенін. Вперед басамыз. Име база данные. Бұл жерге не тереміз десеңіздер, мына жақтан біз жалауша жаңағыдай open серверге оң жағын басамыз. Дополнительные кіреміз.
PHP my admin дегенді басамыз. Баз данныйда име пользователь root болады. Осылай. Парольді бос қалдырамыз. Вперёдқа басамыз. Бұның ішінде создать баз. Сіздерде содан кейін мынадай терезе ашылу керек мүмкін. Бұның ішінде создать баз данный басамыз. Име баз данныйға кез келген бір атты жазуға болады. Мысалы, міндетті түрде латынша символдармен жазылады. VP local деп жаздым. Создать басамыз. Болды бізде баз данный дайын. Яғни мына жерге шығады мүмкін. Бұның ішінен басқа еш нәрсені қозғап қажет жоқ. Терезені жабамыз. Име баз данный жаңағыдай VP local болатын. Име пользователь root болатын, естеріңізде болсын. Пароль бос тұрды, парольсіз. Сервер баз данный local host осылай тұра береді. Префикс VP нижний пробел деп тұрады. Сіздер оны VP-ның орнына басқа бір жазуға ауыстырсаңыздар болады. Префикс таблицы дегенді. Артынан қазір түсіндіремін нені. Мысалы, біткізіп, яғни бұл пароль секілді оп-оңай болмау керек. Былай еткізіп қойуларыңыз болады. Мысалы, отправить басамыз. Егер сіздер баз данныйда атын барлығын дұрыс жасаған болсаңыздар, мынадай хабарлама шығады. Запустить установка батырмасын басамыз. Одан кейін мінекей сайтымыздың аты, мысалы, менің алғашқы. Мен мысал ретінде жазып жатырмын. Пароль бірден 6-ға дейін қойып қояйық. Әрине, парольді былай қоюға кеңес бермеймін, бірақ қазір сіздерге көрсету үшін мысал ретінде қосып жатырмын. Мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Одан кейін парольдарыңыз әлсіз болса, подтвердить пароль. Разрешить использование слабого пароля. Пароль дегенге галочканы қоямыз. Электронды почта. Электронды поштаға өз пошталарыңыз жазуыңызға болады. Мен мысалы өзімдікін қойып қойдым мінекей. Басқа еш нәрсені қозғамаймыз. Установить WordPress-ті басамыз. Мына жерде име пользователь. Админ деп қоямыз. Разрешить использование слабого пароля басамыз. Установить WordPress басамыз. Процестің аяқталуын күтеміз. Және YT батырмасын басамыз. Бізге одан кейін кей жағдайда кіруді сұрауы мүмкін қайттан. Жаңағындай админ тереміз. Және біз терген парольді тереміз. Мысалы, бірден 6-ға дейін қойдық жаңа. Запомнить меня қоя берсеңіздер болады, YT батырмасын басамыз. Мінекей, біз WordPress-тің панеліне кірдік. Сайтты былай ашып қарауға болады. Мына жерде менің алғашқы сайтым деп, яғни сіздер қалай атадыңыздар, сол сайттың аты тұрады. Соған курсорды апарсаңыздар, перейти на сайт шығады. Соған бассаңыздар, сіздердің сайттарыңыз ашылады. Мінекей. Мынаншы онша жақсы болып көрініп тұрған жоқ әрине, бірақ қазір барлығын реттеп дұрыстаймыз. Қайтадан сайтыңыздың аты тұрған жерге басамыз, консольға басамыз. Сонымен біз WordPress-пен танысуды бастаймыз. Сіздер консольға кірген соң, яғни админ панелге кірген соң, назар аударыңызға сол жақта мынадай батырмаларды көресіздер. Запись, медиафайл, страница, комментарий, внешний вид, плагин, пользователь, инструмент, настройки. Бұның әрқайсысымен қазір жеке-жеке тоқталып сіздермен таныстырып өтемін. Главный, яғни біз осы тұрған парақша, консоль, админ панель, обновление. Бұның ішінде яғни жаңартулар. Біз жаңағыдай, мысалы, жаңа тема шықты, жаңа плагин шықты, аудармалары, мысалы, WordPress шетелдік жүйе болғандықтан, ағылшын тілінде болады, кей жағдайда кейбір жерлері орыс тіліне аударылмай қалады. Дұрыс. Соның жаңа аударулары шыққан кезде, орыс тіліне, қазақ тілінде де болады кейде, аударылған кезде, соның жаңа аударымдары шығады, обновить процесстері. Записи. Бұл жерде сіздердің запис посттарыңыз сақталады. Яғни, қазір көрсетейін мысал ретінде, мында қазіргі кезде біздің сайтымызда бір пост тұр мінекей, «Привет, мир» деген. Қазір тағы бір пост добавить етемін. Міне. Записиға басамыз, добавить новыйға басамыз. Добавить новыйға басқан соң, қазір пост жазатын парақша ашылады. Мына жерде посттың тақырыбын жазамыз. Мысалы, бірінші пост деп жазамын.
Бұның ішіне мынау тақырыбын жазамыз жоғарыға. Мына жерге мәтін деп жазайық мысалы. Бұл пост мәтіні. Одан кейін әртүрлі элементтер салып безендіруге болады. Мысалы, сурет салуға болады, тағы бір нәрсе салуға, дублировать деп екеу қылуға болады мүмкін. Мына жерге сурет, тағы басқа да нелер салуға болады. Алдағы уақыттарда көрсетемін сіздерге қазір. Мысалы, сурет салып көрсетейін сіздерге бір. Мінекей мына суретті саламын. Выбрать басамын. Мына жерге сурет түсті. Enter басу арқылы астына түсіруге болады суретті. Размерін өзгертуге болады. Мен сіздерге қазір мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Және оны ортаға қоюға болады мінекей. Мына жоғарыдағы мәтінді ортаға қояйық. Сосын болған соң опубликовать басамыз. Тағы да басамыз опубликовать. Күтеміз. Одан кейін енді сайтқа кіріп мына жаққа жаңартсақ, обновить бассақ, екінші постымыз тұрады. Мінекей привет мир жаңа бір пост болатын. Біз салған пост, мінекей бірінші пост деген тағы бір пост тұр. Яғни жаңалықтар, тағы бір нәрселер салған кезде бірінің артынан бірін осылай түсе береді. Рубрика. Рубрика бұл, яғни посттың бөлінетін рубрикалар. Мысалы, жиһаздар жайлы, жаңалықтар болса, жаһан жаңалықтары, немесе жергілікті жаңалықтар, сол секілді жаңалықтар түседі, мына жерге жазылады, рубрика рубрикаға бөлінеді. Метка. Бұл белгілер. Мысалы, белгі салып қоясыздар. Мына жерге белгі жазасыздар алдағы уақытта. Белгі қалай, метка деген қалай? Қазір толығырақ түсіндірейін сіздерге. Бізде мыңдаған пост болуы мүмкін, әртүрлі. Біздер постты белгілі бір меткілер бойынша бөлгіміз келеді. Ішінде, яғни, ұшақ деген сөзі бар. Ұшақ белгісін салсақ, ұшақ деген белгіге бассақ, ішінде кілең ұшақ деген сөздер бар посттар шығады. Сол секілді белгі. Медиафайл. Медиафайл, бұл медиафайлдың ішінде біз жүктеген суреттердің барлық суреттердің топтамасы жатады. Сурет, видео, бейне, яғни аудиофайлдар барлығы. Добавить новый, астында өзіңіздің суреттеріңізді, өздеріңіздің файлдарыңызды салу. Страница, бұл парақшалар. Страницаға бассақ, мына ішінде екі страница тұр. Қазір премьер страница деген біреу тұр, біз көріп тұрған, және политик конфиденциальность. Мына ішінде бірнеше бет болуы мүмкін. Контакты, анас, услуги деген парақшалар мысалы, страница дегеніміз. Бірнеше бет салуға болады. Бір страницалық сайт болғанда бір беттік, бір парақшалық сайт болса, яғни бір бет тұрады. Добавить новый, ол да солай, жаңа парақша салу. Мына үстіндегі батырманы да басуға, добавить новый, тағы бір парақша түседі. Комментарий. Бұл посттың астына қалдырылатын комментарийдің бөлігі. Мына жерде постқа кіреміз. Осы бірінші пост дегенге бассақ, астында комментарий жазуға болады, комментарий қалдыруға болады. Добавить комментарийға, мысалы, мына жерге комментарий жазып, отправить комментарий басуға болады. 1, 2, 3, 5, 6 деп мысалы жаздым, отправить комментарий басам. Қазір комментарийіміз түседі біздің постқа. Яғни әр посттың астында комментарий жатуы мүмкін. Мінекей админ біздің есіміміз шығып тұр, және комментарий. Қайттан мен алғашқы сайтым дегенге бассақ, сайттың атын солай қойып қойдық. Қайттан посттардың парақшасына қайтып келеміз. Енді комментарияға қайтып басамыз. Қазір екі комментарий тұрады. Міне жаңа біз қалдырып кеткен комментарий және пробный бір комментарий тұр. Мынаны удалить басып, яғни спам, керек емес комментарийлерді кетіруге болады. Внешний вид, яғни сайттың түрі. Бұның ішінде әртүрлі баптауларды қоюға болады. Тема, оның баптауын түстері, шрифттің түрлері мысалы, соларды реттеуге болады. Виджетті алдағы уақытта түсіндіретін боламын. Меню сайттың жоғарында меню, яғни главные контакты, анас деп басатын, басып өтетін меню болады, сондай менюларды салатын. Фон. Сайттың фоны, бұл астында редактор тем фон дегендер, мына виджеттен кейін, менюдан кейін, яғни сіздер қандай теманы таңдадыңыздар, қандай сайттың түр түсін таңдадыңыздар, соған байланысты өзгеріп отыру мүмкін. Мен мысал ретінде сіздерге қазір бір теманы добавить етіп көрсетемін. Темаға кіреміз, добавить новыйды басамыз. Оның ішінде топтамалар шығады мінекей.
272 мыңнан жоғары тема бар қазіргі таңда WordPress-те. Мынаның ішіне популярный дегенге басайық. Кез келген біреуін таңдауға болады. Сидней деген мынаны таңдайық. Установить-ке басамыз. Орнатылып болуын күте тұрамыз. Орнатылып болғаннан кейін активировать басып осы теманы іске қосуға болады. Енді менің алғашқы сайтым дегенге кіріп, ішін обновить бассақ, сайттағы материалдар сол күйі қалады. Мысалы, бірінші пост деген, жаңа привет мир деген мінекей посттар сол күйі тұр. Бірақ сайттың түрі өздеріңіз көріп отқандай өзгерді. Төмен түссек, мінекей жоғарыда панель пайда болады екен мына темада. Тағы басқа теманы таңдап көрейік, добавить новый басамыз мысалы. Свежие деген топтамаларға кіреміз. Мына біреу манасы деген теманы таңдап көрейік. Мына активировать-ке басамыз. Енді сайтымыздың түрі сол таңдаған темаға байланысты өзгереді. Мінекей. Мына темада мысалы рубрикалар жаңа оң жағында мынадай болып тұрады. Посттарымыз мынадай болып тұрады. Мінекей. Осылай өзгертіп қалаған темаларыңызды қоя беруге болады. Және өздеріңіз көріп тұрғандай мында қосымша теманың қосымша баптаулары шықты мінекей. Фон дегеннен кейін қосымша түсін, яғни немесе түрін басқа нәрселерін өзгертетін батырмалар пайда болды. Плагины. Плагин бұл арнайы бағдарлама, яғни қосымша приложение десек те болады. Приложение секілді. Мында антивирус сияқты бір приложение тұр. Бетіп удалить басып кетіруге болады. Бұнда да добавить новый басып жаңа темалар қосуға болады. Добавить новыйға басамыз мысалы. Ішінен жаңа плагиндер топтамасы шығады. Плагиннің атын іздеуге болады. Мысалы маған деген WhatsApp-тың плагині керек. WhatsApp-пен хабарлама жіберетін. WhatsApp деп жазамын мына жерге. Іздейміз. Мінекей. WhatsApp чат. Бұны қондырып мына жерде сайттың төменгі бөлігінде WhatsApp-пен хабарлама жіберетін батырма пайда болады. Сол секілді плагиндердің әртүрлісі болады. Мысалы, интернет-магазин төлем қабылдау жүйесі тағы басқаларын орнатуға болады. Установленный орнатылғандар, добавить новый жаңа плагин орнату, редактор плагин бұл өзіңіз жасалған, яғни қолдан кодпен жасап плагин салуға да болады, егер бағдарлама тілінен хабарыңыз болса, мінекей. Міндетті түрде PHP тілін білуіңіз керек, плагин өзіңіз жасап салуға болады. Пользователь, бұл қолданушылар, сіздің сайтыңызды бірнеше қолданушы болуы мүмкін, мысалы біреуі редактор, біреуі журналист, біреуі программист деген секілді. Сол сияқты мына жерге добавить новый деп бірнеше қолданушыны қоюға болады. Оның әрқайсында әртүрлі өзінің достары болады. Мысалы, біреуі тек сайтқа пост салады, біреуі тек сайттың белгілі бір бөлігін реттей алады. Сол секілді админ барлығына достық бар деген сияқты. Добавить новый сол пользователь қосатын ваш профиль, яғни өзіңіздің профиліңізді реттейтін профиль. Мында түсін қоятын профиліңіз, есіміңіз, пароліңіз, тағы басқа. Инструменттер жайлы алдағы сабақтарды таныстырамын. Бұны бір сабақтың ішіне сыйғызу мүмкін емес. Бұның ішінде мысалы сайтыңызды Wix немесе басқа да платформа LPM-мен жасалған болса, солардан дайын материалдарды алып солардан кіргізуге болады, сақтап алуға болады. Сайттың состояниесін тексеруге болады, яғни қалып кейін тағы да басқа. Настройка. Баптау. Настройка дегенге басамыз. Общий. Мында жалпы общий дегенде жалпы баптаулар сайттың аты, слоган мына жерде жазылады мінекей. Осылай деп мына жерге сайттың описаниесін немесе слоганын жазып қоюға болады. Адрес WordPress URL. Бұл сайтыңыздың сілтемесі болады мына жерде. Мына жерде электронды поштаңыз жаңағыда толтырған. Часовой пояс. Мысалы, Қазақстанда, Батыс Қазақстанның жағында болсаңыз 5, Алматы, Астана жақтар болса 6 деген сияқты. Дата және сағаттың форматы. Баптауларды енгізгеннен кейін астында сохранить изменениені басу керек. Написание. Бұл жазу, яғни пост салғандағы жазудың
баптаулар, мәжі электронны пошты қайда түседі, немесе электронны почтаға жібергенде қабылданып пост болып сайтқа түсетін соның баптаулары. Чтение, оқу. Бұның ішінде посттарыңыз қалай көрінетін жөнінде баптау. Бұның ішінде сайттарыңыз қалай көрінетін жөнінде баптау. Чтениеде мысалы. Ваш последний запись десе, мында соңғы посттарыңыз шығып тұрады. Статистический страниц десеңіз, арқашан бір парақшаны шығарып қою керек болса, осыны таңдаймыз. Демек, онда бастапқы бет ретінде салған бірінші бетіңіз сол тұрады. Енді өзгертсек, мінекей премьер страница деген біздің бір парақшамыз тұрады. Бұны мен толығырақ алдағы сабақтарда таныстыратын боламын. Обсуждение. Бұның ішінде комментариялар қалай түседі, автордан емайлын көрсету керек пе автор, және неше күннен кейін комментария жабылу керек, сол баптауларының барлығы осында жасалынады. Медиафайл. Бұл, яғни сіздер салып атқан суреттің размері қаншаға дейін болады, соның баптаулары болады. Постоянные ссылки. Бұл маңызды, сілтемесі, яғни название запись деген таңдап қою керек. Постыңыздың аты қандай, сілтемесі сондай болып түседі. Бұл SEO оптимизацияға влияет деді. SEO оптимизация деген Google-дан қалай шығуына соған. Бұнымен басқа сабақтарды толығырақ таныстырып сіздерге көрсететін боламын. Конфиденциальность. Конфиденциальность дегеніміз не? Конфиденциальность, яғни сайттың талаптары құпиялық саясат ретінде қай парақша болады, сол парақшаны көрсету, қайсы екенін көрсету жөнінде баптау. Бұны қозғамай-ақ қойсаңыздар болады, өзінің бір парақшасы бар ішінде политик конфиденциальность деген сол тұра береді. Қазір енді материалмен толықтырайық сайтымызды. Страницаға басамыз, все страницаға басамыз. Премьер страница деген главный страница біреу тұр, жаңа біз реттеп қойған болатынбыз. Қазір енді внешний вид темаға басамыз. Басқа бір тема таңдайық қазір. Добавить новыйға басамыз. Мысалы, бизнес дегенді. Және активировать басамыз. Орнатқан темаларыңызға байланысты әртүрлі қосымша плагиндер ұсынуы мүмкін, немесе сол теманың баптаулары ұсынуы мүмкін. Начать работать деп сол орнатқан темаңызға байланысты баптауларын жасауға, немесе мынадай X батырмасын басып жауып тастауыңызға болады. Одан кейін сайтымыздың түрін қарайық. Мінекей, премьер страницасы дейді. Қазір мына жазуларды кетіреміз де орнына материал салып көреміз. Страницаға барамыз, все страницаға басамыз. Премьер страница дегенге басамыз. Мынаның ішінде мына жазуларды кетіреміз барлығын. Белгілеп, Delete батырмасын басуыңызға болады, немесе Remove Blocks таңдауға болады, яғни Удалить блок. Удалить блок мүмкін. Премьер страница деген сайт, біздің страницамыздың, парақшамыздың тақырыбы бастапқы бетте жазайық. Басты парақша деп атауға да болады. Мына жерге жазуларды салуға болады. Мысалы, қайдан бір сайтты алып, көшіріп көрсетейін мысал ретінде сіздерге. Наружный реклама подключить дейді. Тура ол саяты сақ болады. Мына астындағы жазулар описаниесі осыны көшіріп аламыз. Белгілеп. На жаққа апарып саламыз. Жазуды ортаға қоямыз. Және біз жазудың соңына барып Enter бассақ, жаңа блок басталады. Бұл жерге бір сурет салуға болады. Загрузить басамыз. Қазір бір суретті таңдаймыз. Мінекей суретіміз түсті. Одан кейін астына тағы барып, тағы басқа сурет, немесе жазу салуға болады. Мынадай қылып блоктар болып түсуді көрсетемін сізге алдағы сабақтарда. Наши услуги, мысалы. Списки, тізімдер.
Enter басып, тізімдерді осылай сала беруге болады. Салып болғаннан кейін обновит батырмасын басамыз. Енді сайтты ашып қараймыз. Мінекей осылай материалдарды салып толықтырып, мынаның размерін реттеуге болады, яғни көлемін тізімдерді әлде де әдемірек қылып көрсетуге болады. Өкінішке орай бір сабақтың ішінде барлығын сыйғыза алмаймын қазір. Мына жердегі төмендегі жазуды да алып тастауға болады. Яғни айтқанда толықтай әдемі сайт қылып өзгеріп шығаруға болады. Оны сіздерге қай сабақта таныстырамын? Оны алдағы шығатын арнайы сабақтарда таныстырамын. Алдағы сабақтарда сіздерге мынадай сайт жасап үйретемін мінекей. Мысалы, жиһаздар жайлы мынадай одностраничный лендинг бар. Яғни бір бетті парақша. Сайттың түрлері жайында да таныстырамын сіздерге. Мінекей. Мынаның барлығы WordPress-пен жасалған. Мына осы секілді сайттар жасай аласыздар. Тағы да бір мысал. Мынау да сол WordPress-пен жасалған сайт. Мынадай қосымша блоктар, қозғалатын эффектлер, видео, тағы бір нәрселерді салуға болады. Даже тіпті тіркелу батырмасында салуға болады. Осындай секілді сіздерге сайттар жасауды көрсетемін алдағы сабақтарда. Мынау тек таныстыру сабағы болатын. Тағы да мысал ретінде advertime.kz мысалы. Бұл да осы WordPress-пен дәл осы жүйемен жасалған сайт. Барлығын осындай лендингтер, бір бетті парақша, тағы басқаларын жасауды алдағы сабақтарда үйренетін боласыздар толықтай. Басынан аяғына дейін өздеріңіз өз қолдарыңызбен жасап шығасыздар. Мінекей мынадай жаңа мен айтқандай WhatsApp батырмасы бар. Мына жерде бірден хабарласып WhatsApp-қа шыға алады. Осының барлығын толықтай алдағы сабақта танысып не істей аласыздар. Мына сайтты өздеріңіз ашып қарасаңыздар да болады мінекей. Және онымен қоса сайтты жасап, шынайы хостингке салып, мынадай домен хостинг тіркеуді сатып ал. Соларға салуды, тіркеуді Google-дан қалай шығатынын толықтай түсіндірілетін болады алдағы сабақтарда. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Алдағы сабақтарда көріскенше, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, сау саламатты болыңыздар.